Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 2-9 мектеп 7-ші сынып алгебра тамыра баспасы. Сандар түрге келтіріңдер деген келтіріп көрейік. Біріншісі -2a-ның 4 дәрежесі көбейтілген b квадрат осының 3 дәрежесі. Демек біз бір мүшенің дәрежеге шығаруымыз керек. Демек бір мүшенің әрбір мүшесін осы дәрежеге шығарсақ болады. Коэффициенттің бірінші дәрежеге шығарамыз осы -2-ның 3 дәрежеге көбейтілген a'nın 4 дәрежесінде 3 дәрежеге шығарамыз. Және b'nın 2 дәрежесінде 3 дәрежеге шығарамыз. Дәрежеміз так, ішінде теріс сан болғандықтан нәтижеміз теріс сан болады. 2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтсек 8. A'nı 4 дәрежесін 3 дәрежеге шығартқанда дәрежелер көбейтеді. Дәрежені дәрежеге шығарғанда дәреже көрсеткіштері көбейтіледі. 4 3 көбейтем 12 дәрежесі болады демек. Және b 2-ні 3 көбейтем 6 дәрежесі болады. Және үшіншісі -2xy³ осын 4 дәрежеге шығару керек. Әрбір көбейткішті осы дәрежеге шығарам, -2-ні 4 дәрежеге, x-ті 4 дәрежеге шығарам және y-тің 3 дәрежесін 4 дәрежеге шығарам. Дәрежеміз жұп, ішінде теріс сан болғандықтан 10 сан шығады. Және 2-ні өз-өзіне 4 рет көбейтсем 16. X-тің 4 дәрежесі және дәрежені дәрежеге шығарғанда дәреже көрсеткіштері көбейтіледі. 3 4-тің 12 болады. Y-тің 12 дәрежесі. Қалған есептерде дәл осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.